Армысыздар, құрметті көрермендер, бұл сөзіңіз аузыңызда бағдарламасы және оның жүргізушісімен Айман Болатқызы. Бүгін біздің студиямызға өрлеу біліктілікті арттыру ұлттық орталығы акционерлік қоғамының Ақтөбе облыстық филиалы педагог кадрларының біліктілігін арттыру институтының кафедра меңгерушісі Абай Қабақбайұлы Дүйсенбаев келіп отыр. Абай Қабақбайұлы, студиямызға қош келдіңіз. Қазіргі заманда, енді елбасының өзі айтып өтті, сандық технология заманы болсын деді. Біз қазір бірте-бірте барлық жүйелерді автоматтандыруға көшіп жатырмыз. Соның ішінде қазір енді білім осы автоматтандыру яғни жүйесін мектептен енгізу керек, балаларға үйрету керек деген осындай бір қағидаттарды жүзеге асырып жатырмыз. Соның енді біз ол нанотехнология, осындай бір автоматтандыру дегенде енді біз ақшыққа қарап бой түсейміз, дамыған мемлекеттер Жапонияға қараймыз, басқа да мысалы Корей елдеріне қараймыз, ол жақтарда енді әлдеқашан дамып кеткенде өзіңіз айттыңыз, 90-шы жылдары мәселен ақшта STEM білім беру жүйесі енгізілді деп отырсыз. Бұл енді ғылым, технология, инженеринг, математика деген сөздер осындай салалар дедіңіз, біріктірілген осы салаларды дамыту. Осы жөнінде қазір енді осы бағдарлама STEM жүйесін бізге енгізу қолға алынған. Сіздер осы бағдарлама бойынша кадрларды қайта даярлап жатырсыздар, мектепке енгізіледі дедіңіздер. Сол жөнінде өзіңіз бізге айтып берсеңіз, сөз кезек өзіңізде. Қайырлы күн, көрермендер. Жаңа айтылған сұрақтардың бәрі де өте орынды. Соның ішінде айта кету керек, қазір енді әлемде жаһандану процесі үлкен қарқынмен жүріп жатыр. Оның негізгі элементтері біздің қоғамда да көрініс беріп жатыр. Енді оның біз дұрыста және бұрыста жақтары бар. Әрине енді дұрыс жақтары өте көп. Себебі біздің президентіміз, ұлт лидері Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев соңғы кеше жолдауында айтып өтті. Сандық Қазақстан, соның ішінде әлемдік жаһандану процесіне енудегі бәсеке қабілеттік деген мәселелерді көтерген болатын. Енді қазір әлемде 4-ші G революция қарқынды жүзеге асып жатыр. Соның негізінде біз енді әлемдік тенденциядан біз оқшау қалмауымыз керек. Соған біз бәсекеге қабілетті тұлға қалыптастыру ең бірінші мәселе болып отыр. Соның негізінде қазір STEM оқыту, білім беру қазір қолға алынды. STEM аббревиатурасы негізінде ол ағылшын тілінен тура барғанда Science ғылым, технология, инженеринг, инженерия және Mathematics немесе математика. Осы төрт әріптің негізінде қалыптасып отыр. Бұлай айтқанда мектептегі пән бағдарламасында негізінен жаңағы интеграциялық пәндерді біріктіру негізінде балаларға алғашқы элементарлық инженерлік білімді қалыптастыру көзделіп отыр. Ол сөздің шыны керек, қазір Америка Құрама Штатында маман дайындап шығару өте қымбатқа түседі және мамандардың өзін алдағы уақытта жетілдіру олар үшін көп ұзақ уақытты қамтиды. Сондықтан да мектеп бағдарламасында олар мектеп қабырғасында алғашқы инженерлік білімдерді беріп, қабілеттерді шыңдайды. Мен ойлаймын, қазір осы STEM оқыту жүйесі әлемнің өркениеттерінің бәрінде де ол бар. Мысалы, Сингапурда, Жапонияда, Францияда, Германияда ол өркениет елдерінің бәрінде осы алғашқы инженерлік білім беріледі. Енді бізде өз маманымызды өзіміз тәрбиелейтін жағдайға жетуіміз керек. Сондықтан да біздің де мемлекетімізде осы 2016-2019 жылға арналған бағдарламада президентіміз осының ішінде нақты қадам айтып отыр. Жаңағы робототехника, одан кейін бағдарламалау, модельдеу және 3D жобалауды қолға алып отыр. Сол бағдарламаны негізінде алып отырмыз. Бізде қазір енді бұл жаңа ғана басталды. Үлкен өркениетті белгісі бар осы жоба қазір Алматыда, Қарағандыда, Астанада мектептерде енгізіліп отыр. Біздің Ақтөбе қаласында да бір шама мектептерде қазір енгізіліп отыр. STEM орталығы бар қазір, оны Артур Иманкулов деген жігіт басқарып отыр. Бұл енді жаңа ғана бұл қарқын басып, жаңа ғана тәй-тәй басып атқан бұл жоба деп айтуға болады. Енді STEM оқыту жүйесі бұл Ресейде қазір қарқынды даму үстінде, себебі оларда қазір
мынау мектеп бағдарламасынан тысқары олар STEM орталықтары, STEM клубтары, тіпті жазғы уақытта STEM лагерлер, STEM класстар, STEM лаборатория осыны қолданып, қазіргі мынау теориядан тікелей тәжірибе шығармашылық арқылы өндіріске қажетті кейбір патенттерді балалар ойластыру үстінде. Бізде болашақта өнертапқыштар көбейеді демек. Өте дұрыс айтасыз, мынау өнертапқыштардың жалпы солардың дамуына жағдай жасайды. Немесе мынау мектеп бағдарламасында біз іргелі пәндерді оқытамыз. Физика, математика, химия, биология. Бірақ мектепті бітірген кезде бала инженерлік мамандықты таңдауда қиындықтар келтіреді. Қай пән соған жақындау дегенде біз ойлаймыз тек қана математика, физика деп ойлаймыз. Бірақ оның ішінде логика бар. Жаңағы инженерияның алғашқы элементтерін ол білу керек. А соған келгенде бізде мына техникалық мамандықтарда біздің былай айтқанда балалардың сол таңдауда қиындық келтіретін осы. Ал егер STEM мемлекетіміз болса, алғашқы осы білім алатын болса, ол жаңа инженерлік білімді алып, сол мамандықтар игеруіне, таңдауына деген құлшыныс пайда болады. Бізде енді ескіден қалған бір түсінік бар. Инженер деген мамандық кәсіпті жалпы глобалды ойламаймыз. Бір кейбір-кейбір жаңағы нелерін ғана білеміз. Инженер ол көлік жөндейтін инженер ма, немесе ұйғырастыратын инженер ма, бір сондай мынау шағын ойлаймыз. Сондықтан да шығар бізде дамымай тұрғаны қазір. Өте дұрыс айтасыз, біздің қазір ой жүйемізде осы мына локалды аймақты ойлауды қамтып отыр. Негізінен бұл қазір үлкен мынау үдеріс жүріп жатыр қоғамда. Мысалы, қазір әлемдік деңгейде ген инженериясы, биоинженерлер, химик инженерлер, инженер-технологтар жалпы бүкіл жаңағы саланың бәрін тұтастай қамтыды. Енді бұл шынын айтқанда үлкен бұл резонанс болып отыр. Біз ойлаймыз, болашақта осындай жаңағы қоғамға қажетті бізге әлі таңсық болып отырған мамандықтарды балалардың игеруіне бұл STEM оқыту білім берудің алғы шарттары әсерін тигізеді деп ойлаймыз. Енді білім беру оқыту деп жатырмыз, енді оны оқытатын адамдар керек қой, педагогтар керек, оларды қалай дайындаймыз? Осы жанды сұрақ бұл негізінде бұл қазір біздің институттың базасын деп айтуға болады. Алдағы мынау оқу жылынан бастап біз мектептер мен білім басқармасымен қазір уақытта мынау STEM оқытудың эксперименттік жобасы қазір біз қолданғалы отырмыз. Бұл жобаға негізі эксперименттік кеше жақындағана біз мынау қала мектептерін, облыстың мектептерін жаңағы семинарлар ұйымдастырдық. Мынау STEM орталығының біргелікте сол педагог мамандарға физик, биолог, химик бәріне де осы STEM білім берудің жаңағы тәжірибелерін көрсеттік. Алдағы уақытта біз бұны эксперимент барысында қажеттілігі, оның қандай пәндерге оқытуға болады, қандай проблемалар, дидактикалық мәселелердің бәрін сол эксперимент барысында нақтылаймыз. Енді мектептерде зертханалық жұмыстарды күшейту керек. Зертханаларды, мектептердің барлығы қазір дайын ба зертханалық жұмыстар жүргізуге, осы бағдарламаны қабылдауға? Енді біз толықтай бұл сұраққа жауап беретін болсақ, шынында бізде қазір жалпы мынау Совет одағы кезінде жақсы білім беру жүйесінде зертханалар болатын. Бірақ кешегі одақ ыдыраған кезде кейбір мектептерде жалпы зертханалық жұмыстар, оның ішінде мынау оқушылармен жүретін далалық практика, кейбір жаратылыстану пәндерінде өкінішке орай ол лабораториялық жұмыстар тоқтатылды деп айтуға болады. Тоқтатылды дегенде толықтай оны жұмыс жасайтын мамандар аз. Сондықтан да мына STEM оқыту білім беруде біз ойлаймыз осы олардың тәжірибелі жұмыстары, зертханалық жұмыстары мүмкіндік болады. Әрине енді бұған уақыт қажет, бір жыл емес, екі жыл емес, оған бірнеше жылды қамтиды. Сондықтан енді жеделдетілген түрде жұмыс жасап кетсін дейміз осы бағдарлама бізде, себебі бізде қазір осындай мамандар өте қажет, өнертапқыштар өте қажет. Сіздің осындай еңбектеріңізге енді сіздерге жеміс тілейміз. Келіп тұрыңыздар, жаңалықтарыңызбен бөлісіп тұрыңыздар. Рахмет сізге. Құрметті көрермен, бізге берілген уақыт осымен өз мәресіне жетті. Студиямызға келіп сұрақтарымызға жауап берген өрлеу біліктілікті арттыру ұлттық орталығы акционерлік қоғамы Ақтөбе облыстық филиалының педагог кадрларының біліктілігін арттыру институтының кафедра меңгерушісі Абай Қабақбайұлы Дүйсенбаев. Бүгінге осы, амандықта жүздескенше.